Хабарымызды жалғастырайық. Бескөл ауылында отбасы күнінде Қызылжар саябағы ашылды. Демалыс орнында балалар алаңқайы, концерттік және спорттық алаңдар жасақталған. Енді тұрғындар бала шаңғыларымен бірге кез келген уақытта паркте серуендей алады. Саябақтың салтанатты ашылу шарасында өнегелі отбасылар да марапатталып, оларға сыйлықтар тарту етілді. Сондай-ақ жиналғандар түрлі ойындарға қатысады. Бұл Бескөл ауылының орталығы. Осыдан 5 ай бұрын мұнда тек орман болса, енді қазір аталған жер демалыс орнына айналып отыр. Қызылжар саябағының ашылуын әсіресе балғындар асыға күткен сияқты. Себебі демалыс аймағында спорттық және балаларға арналған алаңдар бар. Саябақтың жалпы аумағы 2 гектарды құрайды. Ол Қызылжар ауданының әкімдігі мен жергілікті кәсіпкерлердің көмегімен қалыпқа келтірілген екен. Бұл жерде балаларға арналған алаңқайлар мен спорттық алаңдардан бөлек 20 орындық пен 35 шам баған орнатылған. Сонымен қатар 800 метрге созылған тас жол төселіпті. Бұл жұмыстардың барлығына шамамен 16 миллион теңге қаржы жұмсалған екен. Демалыс орнының салтанатты ашылуы отбасы күніне тұспа-тұс келіп отыр. Осындай атаулы күнде Петерфельд ауылының тұрғындары Азамат Әбілов пен Диана Жүнісова көпшілік алдында Қазақтың барлық салт-дәстүріне сай отау құрып, үлкендердің батасын алды. Нам выпало. Бізге осындай мүмкіндіктің берілгеніне өте қуаныштымыз. Ауыз бірлігі мықты, іргесі берік жанұялардың бірі боламыз деген үміттемін. Барлық жанұяларды отбасы күнімен шын жүректен құттықтаймын. Жастар жаңа қосылып жатса, Сабыржан мен Қымбат Сұңғатовтардың отасқандарына тура 55 жыл болыпты. Олар Есіл ауданының Талапкер ауылында танысқан екен. 1963 жылы отау құрып, 32 жыл сол елді мекенде тұрыпты. Кейін 2000 жылдары Петерфельд ауылына көшіп келген екен. Қазіргі таңда 3 қыз, 3 ұлдарынан 8 немере және 3 шөбере сүйіп отыр. 55 жыл екеуміз де қиыншылықты да көрдік, жастықты да көрдік, бірге тұрдық. Бұл кісі дәрігер болып істеді, мен зоотехник болып істедім. Сауыншы болып істеді. Жастарға енді шыдамдылық керек. Араларында таза махаббат керек. Бала өсіру керек. Өмірде бәрі де болады ғой. Не болмайды дейсің. Жаңа жолдасым айтып отыр ғой. Қиыншылық та болды, жақсылық та болды, жаман да болды. Басымыздан бірге өткіздік, мына балаларды жеткіземіз деп. Саябақтың әр жерінде қарап аласыз. Демалыс орнының бір жағында қызықты ойындар өткізіліп жатса, енді бір жағында балалар мен ересектер шахмат тоғызқұмалақ ойнауда. Сондай-ақ ауыл тұрғындары мен жиналған қонақтар өнер мектебі ұйымдастырған көрмені тамашалай алды. Оған қоса демалыс орнында тұрғындарға дастархан жайылып, тегін палау таратылды. Ауыл тұрғындары саябақтың ашылғанына дән риза. Бұл жерде жай роща болды, ағаштар мінекей. Мына жерде қалай уже бүгінгі күні көп өзгеріс болып отыр. Бірақ енді осындай тағы карусель болса деп ойлаймыз мінекей. Балаларға. Мне в парке очень понравилось. Маған саябақ ұнады. Енді достарыммен бірге осы жерге күнде келетін болам. Салтанатты жиында тәлім мен тәрбиенің тал бесігі, үлгі өнегенің қайнар көзі бола білген мерейлі отбасылар марапатталып, оларға сыйлықтар тарту етілді. Сонымен қатар жақында Жазғы Азия ойындарында алтын алқа тағынған жерлесіміз Алексей Луценконың анасына да алғыс сөздер айтылып, сертификат табысталды. 23 августа он выиграл золото на летних азиатских играх. Мерекелік көңілді шара концерттік бағдарламаға ұласты. Алдағы уақытта демалыс орнын тағы 2 гектарға кеңейту жоспарланып отыр. Мөлдір Шаяхмет, Жұлдыз Бегермақанов, муниципалдық телеарна.